мемлекет басшысы қысқы универсиадаға қатысқан қазақстандық спортшыларды құттықтады. Сіздердің жарқын жеңістеріңіз күллі жанкүйер қауымға зор қуаныш сыйлады. Байрақты бәсекеде жастарымыз ел сенімін ақтап, алтын, күміс, қола медальдарға ие болды. Спортшыларымыздың мұндай жоғары нәтижеге жетуіне жаттықтырушыларымыз елеулі үлес қосты. Құрама командамыздың тамаша өнері мыңдаған жасты жігерлендіріп, жеңістерге бастайтыны анық деп жазылған құттықтау хатта. Айта кетейік, Лейк Плэсид қысқы универсиадасы өз мәресіне жетті. Медаль саны жөнінен Жапония жалпы командалық есепте оза шапты. Оңтүстік Корея, Канада үздік үштіктен көрінсе, Қазақстан құрамасы 11-ші сатыға тұрақтады. Қоржынымызда 3 алтын, 4 күміс, 4 қола жүлде бар.